Миллионды қаланың өрт сөндірушілері тағы бір адамның өмірін аман алып қалды. Өртті сөндіріп, адам өмірін құтқару бұл мамандардың міндеті десекте. Қызыл отқа оранған үйдің ішіне кіріп, өмірін қатерге тігу барлық адамның қолынан келе бермес. Бір күн екінші күнне ұқсамайтын өрт сөндірушілердің жұмысымен әріптесін таныстырсын. Алло? Байтұрсынова. 59. Квартира 5. Болсын. Машат 11-14 өртке шығу. Байтұрсынова 59 квартира 5. Өртке шығу жол жүру барысында жол ережесін өртте тегін қауіпсіздігін сақтаңыздар. Қалай сұныңыз? Өрт сөндіруші мамандардың жұмыс күні осылай басталып, осындай дабылмен аяқталады. Жаз мезгілі басталып, күні сығалы бері 101 нөміріне келіп түсетін қоңыраулар саны тіптен артқан. Одан қала берді, тұрғындардың қауіпсіздікке қатысты жауапсыздығының салдарынан өрт сөндірушілерге тыным жоқ. Өткен айда номері 5-ші өрт сөндіру бөліміне 50 шақырту келіп түскен. Соның бірі Байтұрсынов көшесі 59-ші үйден келді. Баспананың жанып жатқаны жайындағы қоңыраудан кейін шұғыл жеткен мамандар 3 адамның өмірін аман алып қалған. Маусым күні 20-ші жылы сағат 17:14-те 101-ден хабар түсті. Байтұрсынов көшесі 59-ші 25-ші пәтер жанып жатыр деген хабар кеп түсті. Тез арада екі арнайы өрт көлікті жіберіп оқиға орнына. Шақырылған орынға сағат 17:16-та жетіп, барлау барысында анықталғаны 2-ші қабат пен 3-ші қабаттың аралығы толығымен балкон және пәтер жанып жатты. Және тұрғылықты адамдардың айтуына қарағанда іште қалып кеткен адамдар болды. Сол себептен біз тез арада іс-қимыл жасап, іште қалып кеткен адамдарды сыртқа эвакуация жұмыстарын жүргіздік. Оқиға орнында қарауыл бастығы Мыңбол Нұржігіт және бөлім бастығының орынбасары Бұлдырықов Азамат іште қалып кеткен адамды үлкен кісіні сыртқа алып шықты. Өз міндеттерін жақсы атқарды. Қызыл жалын шарпыған көп қабатты үйдің ішінде екі адамның қалғанын естіп, өртке қарай жүгіргендердің бірі Азамат Бұлдырықов. Қасындағы әріптесі Мыңбол Нұржігітпен бірге 2 жастағы әйел кісі мен 1 жасөспірім баланы аман есен алып шыққан. Өз өмірін емес, тұрғындардың қауіпсіздігін ойлаған мамандар біз үшін халықтың амандығы мен алғысы маңызды дейді. Өртке кіріп баратқан кезде біздің ойымызда болатын нәрсе бұл көрші бөлмелерге өтіп кетпеуі, ішінде адам қалып кетпеуі, адам құтқару. Конституция айтады ғой, ата заңымызда. Басты құнды адам заты деп. Сол себептен біздің міндетімізге адам құтқару, оғандықтан біз әрдайым өртке кіргенімізде өлім аз болсын, өртте адам қалып кетпесін деген оймен кіреміз. Әр азамат енді өзінің отбасын, өзінің өмірін ойлайды ғой. Сол себептен өртке кіріп жатқан кезде ондай ой болмайды. Өзің өміріңді қиындыққа туғыза тұра азаматтарды алып шығу, олардан алғысын алған кезде, алғысын дегенде рахметін алған ол шексіз бір дүниедей болып тұрады ғой. Барлығын ұмытасың, бір денеңнен бір ауыр зат түскендей болады ғой. Ал оқиға орнында болып, өрттің куәгері болған тұрғындар оқиға желісін баяндап, төтенше жағдай мамандарына алғыс жаудырды. Иә, 24 күні кешкі сағат 5-тер шамасында негізі помогите деген сөз шықты. Біз ойладық, негізі жұмсайтын да болады. Сосын біз білген жоқпыз, емей терезен ашып қарайым, маған түсіндер деп, кәдімгі жерден жаңағы кісілер түсіндер деп түсінбейміз ғой біз. Шығамыз да сосын барып, иә, уже құтқару жаңа барлығы келген еді. Иә, өрт сөндіру. Сонымен шықтық, көмек берді, барлығы жақсы. Негізі 3-ші этаждан емес, 4-ші этаждан шыққан екен ғой бұл. Иә, бәрі алып шықты. Рахмет. Қалай? Уақытында 10 минут болмай отырып келді, жақын ғой. Құрметті қала тұрғындары, өрт қауіпсіздігін қатаң сақтап, өзге мен өзіңіздің өміріңізді аман алып қалыңыз.
Аруна Пернебек, Нурбек Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.